Қалжың айтам. Өтпеді, іштен етпейді бірақ. Арақатынас қалай болып жатыр? Тауға барып, атқа бардыңыздар, шүкір Алла. Атқа да бардық, водопадқа да бардық. Енді қолдан келгенше барлық жаққа барып жатырық. Енді бұйыртса неке сарайына барыңыздар. Әумин. Жақсы кетті. Әдемі ғой менікі. Содан? Я Балауса ханым, Бауыржан мырза, тағы да мереке құтты болсын. Енді бізде, как обычно, таныстығымыз жүріп жатыр. Енді Сержан бүгін әдем болып кетіпсің деп әңгімен жүріп отырсың. Енді бұл жерде кішкене бір өзгерістер, ондай айтарлықтай жоқ, бірақ енді бір сөзге келмей қалатын моменттеріміз де болып қалып жатады, бірақ енді олсыз болмайтындай біз өзі үйреніп кеткенбіз, өзіміз айырылсамыз, обратно татуласамыз, әйтеуір бір нәрселер. Солай, бірақ енді осы қалада болмағандықтан ондай бір аса айтарлықтай кездесу болған жоқ. Сержан Алматы қаласында болған жоқ, жұмыстармен басқа қалада болған болатын. Бірақ енді бұйырса... Осы бір 2-3 күннің ішінде бір әжептәуір ренжісіп қалды деді ма сіздерді? Иә, енді жаңа Ақерке айтып отыр ғой. Ажырасамыз, татуласамыз деп олай ұрсып қаламыз, татуласамыз деген. Енді олай да қатты айтпай қойық, өйткені бұл жерде андай сөз айтып отыратын кейбір қатысушылар бар негізінде. Ол өзі жоқ екен қазір. Примерно сырласуда отырған сияқты да. Бұлай болды, я, ұрыс болды. Енді мен қалай келтірсем болады? Кішкене менде сондай бір период болып жүр. Мен кінәлімін деп айтсам болады негізінде. Сондай бір моменттер болып жатыр менде. Неге ашуға беріліп қойып жатсыз ба? Әлде уәдеңізді тұрмай қалып жатсыз ба? Әлде қатты сөйлеп қойып жатсыз ба? Әлде бір келіскен дүниені жасамай жатырсыз? Жоқ, былай ғой. Қалай айтсам болады? Турасын айтып. Бір нәрсеге бүйтіп, бір нәрсе бір ұнамай қалатын бір моменттер болады ғой енді любой адамда ара қатынаста. Оны бүйтіп бір каждый точкасын жіліктеп айта алмаймын енді. Сізде көп емес па әйтеуір? Ұнамай қалатын ара қатынаста. Көп емес. Мысалдың бәрі сонымен келеді ғой сізде? Мен сұрайтыным бір 2-3 нәрсе болды. Мен артық ештеңе сұрамаймын, өзі тұр ғой міне. Өзінің көзі тұр. 1-2 нәрсе сұраймын мен болды. Я солай енді маған да бүйтіп бір айтылған әңгіме бір 5-6 реттен қайталанып айтыла берсе, енді кез келген қыз баласы андай болады ғой, бір не қылып айтып қалды, қоймай қойды мынау деген сияқты болады. Әрке неге бір айтқанда істемеске? Бір айтқанда сол істемеске дегенде енді оны бүйтіп кішкене енді ұрысқа да бір ұят нәрсе да, қазір оны мына жерде айтсақ барлығы бір түрлісіңдер ма сендер деген сияқты қарайды да, бүйтіп ұрсатындай да нәрсе емес, бірақ шамалы ушығып кетті. Себебі енді менікі де бар шығар, енді бір айтқаннан істемегенім, бұл кісіде просто қайталай бергеннен кейін одан бөлек, одан үлкендеу глобальный ұрыстар шығып кетті. Сонымен бір қатты әжептәуір ұрысып қалған моментіміз болған. Бізде былай бір қадалып бүйтіп қалып қалатын әңгіме жоқ та, бір кішкентай бір нәрседен просто ушығып кетіп қалып жатыр да. Болды, басқа ештеңке жоқ. Жоқ, айтқым келіп тұрған жоқ Ақерке. Сол десеңдерші. Сол, ойшым сондай. Басқа өздеріңізде не жаңалық былай? Бізде аман есен бүгін сол эфирге келіп, жаймендеп сұрап жатқанбыз ғой. Ендігі мәселе, сіздердің соңғы ұрыстарыңыз бәрі дұрыс болды. Мен сұрағым сосын қоямын, Айдана да сұрақ бар екен. Айдана? Hoş geldinizler. Sizi görünce çok memnun olduk ve size saygı duyuyoruz. Ya bu arada kıyafetleriniz çok güzelmiş. Bence Türk dilini öte katı жақсы көремін. Түрік мемлекеттің, түріктің мәдениетін өте қатты жақсы көремін. Және жаңағы Ақеркенің сөйлегеніне қарап тамсанып отырдым да, қатты ұнайды. Енді менің ойымша бір бұндай кезеңдер болып тұрады, бірақ андай болады ғой, бір этаптан келесі этапқа өту керек кездер болады. Бір сондай моменттер ма деп ойлаймын да, өйткені ұрыса бергеннің жаңағы себебі сол деп ойлаймын да, мүмкін бұдан да серьезный шақтарға бару керек сол үшін де деп ойлаймын. Я негізі менің айтатыным, менің бір талап ететінім сол да, бізде енді кішкене менің отбасыма байланысты шешілмей жатқан дүниелер бар. Сондай бір глобальный темаларда ұрсып жатсақ мен түсінем. Сол нәрселерді шешуге қадамдар жасалып жатса мен түсінем. Бірақ бұндай мелочный нәрселермен екеуміз бір-біріміздің бір бетімізді ашпай қояйықшы деп айтамын да. Себебі мен де бір ұрысқан кезде бүйтіп тымсырай отырып қалатын адам емеспін. Мен де тілім баршылық. Енді ашуланып тұрған кезде айтып қалатын моменттерім болады. Сонымен бұл кісінің көңілі қалып қалады. Сол үшін мен айтамын, бұндай мелочный нәрселерді енді осы күнге дейін жалпы біраз өзгеріске ұшырағам ғой негізі мен. Сержанның арқасынан, Сержанның айтуы бойынша, енді білмеймін. Жалпы ең басында келген кезде мен бұлай бүйтіп бір адамды тыңдаймын деген сияқты болып келген адам емесем негізі да. Бірақ енді жақсы көргеннен кейін тыңдайды екенсің, амал жоқ. Бірақ енді біраз өзгерген дүние бар да енді. Сонда да менің айтатыным, енді біз 1 жыл почти ара қатынаста болған адамдармыз. Екеуміз ұрсатын да әңгімелеріміз
біріміз бір болады ғой, үйленген адамдардың әңгімелері сияқты более бір обширный нәрселерді бір талқылайық, сондай нәрселерде сөзге келіспей қалайық, мен түсінемін. Бірақ мелочный нәрселер бізді бір-бірімізден шаршатып жібереді деп мен айтамын да. Сіз амал жоқ емес. Сіз арке былай жасау керек деп ойлаймын. Сәл бір отырып, бір сөйлесіп алу керек те екеуіңізге. Екеуіңізде менің қыдыртуым керек, менің кездесуге шығуым керек, мен Сержан айтқанын істеуім керек емес. Қалау болады ғой, адамның қалауы. Мен Сержан айтқанын істегім келеді. Мен Ақеркені киноға алып барғым келеді. Мен Ақеркемен табиғатқа шыққым келеді. Мен Сержанның бір сөзін екі еткен адам емеспін деген секілді бір сондай қалауға ауыстыру керек сияқты керектілікті. Дұрыс. Мен дұрыс істеймін де жаңадан бері әдемі айтып отырмын. Иә, соңғысы вообще дұрыс та. Бір айтқан екі еткен адам емеспін деген негізі. Сіз ба? Иә. Просто бірнеше рет айтқызғаныңыз болмаса. Ол басқа, ол мелочь нәрсе, қазір былай айтып беремін сізге. Онда өздерің шешіндер. Мен айтарымды айттым. Неге сол мәселені Сержан бүйтіп қолға алмасқа? Қолға алып отырық қой, итакта. Бір жылдан бері біраз нәрсе өзгерді ғой, менде де, ода да. Енді Мәскеуде бірден құрылған жоқ қой, жай келе жатырық енді отбасылық өмірге қарай. Бірақ ешқашан мен айтайын, өзім. Айтыңыз. Қанша жерден ұрысып жатсақ та, қанша жерден келісіп жатсақ та, мен ешқашан ойыма осы арақатынасты тоқтату, осы арақатынастан кету деген ешқашан ойыма келмепті. Қандай күшті, иә? Средний. Тамаша. Әзілдеп жатқаным ғой. Ұрыстарыңыз, ең бастысы қандай жерден ұрыс болса да, сіздердің ұрысқандарыңыз соңында кешірімге лайықты дүниелер. Дұрыс қой, кешірмей кететіндей емес, ол бір бет көріспейтіндей. Жоқ, кешірмейтіндей нәрсе жоқ қой. Нормально бәрі. Әдемі бәрі. Болды, Сержан. Не болды? Ұрсайық онда. Жақсы жігіттер, енді мен негізі бұл сұрақты қойғым келмей тұр, бірақ бәрібір де сұрағаным дұрыс шығар деп ойлап тұрмын. Ақерке, сіз айтқан едіңіз, өткен жолы анаммен бір осы мәселеге келгенде, қарым-қатынасқа келгенде көп талқыламаймыз да, біз үшін ол бір мәселе әлі де шешілмеген, шешімін таппаған деп. Қазір қалай болып жатыр? Қазір енді сол нәрсе ғой, енді мен де бүйтіп қасында болып, бүйтіп енді сөйлесе алмағаннан кейін толыққанды қазір білмеймін, андай болады ғой, болмайды деген сияқты бір жауап қана тұр да, ол жерде болмайды, болды, давай не будем обсуждать деген сияқты болып тұр да. Білмеймін, енді андай болады ғой, бұйырғаны деген сияқты мен жүрмін, бірақ енді мен ойлаймын, жалпы негізі көп нәрсе ер азаматтың да қолында деп ойлаймын. Мен түсінем, ата-ана менікі, ана менікі, мен бірақ басынан бастап айтқан болатынмын. Екеуміз сол ең басында жүре бастаған кезімде менің анам толыққанды қарсы болуы мүмкін. Ол кісі мені бермеуі де мүмкін деген сияқты болған кезде, енді бұл кісінің де тарапынан ондай әңгіме болған жоқ та, егер анаң қарсы болса, онда екеуміз жүрмей қояйық деген сияқты. Сол үшін мен сенімді болып жүрдім да, енді бірдеңе қылып шеше алатын шығар деген сияқты. Бірақ енді білмеймін, өзімнің анамның мінезін біле тұра, менде әлі ішімде кәдімгідей қорқыныш бар. Бұл мәселеге байланысты негізі кейбір кезде көңіл күйім түсіп кетсе де, менің есіме сол нәрсе түсіп кеткеннен кейін көңіл күйім түсіп қалады. Енді анамның, сол әкемнің бір разылығының болмай тұрғанына байланысты. Бірақ енді Сержанға айтқаннан кейін, Сержан өзі айтқан болатын, бір шешемменді сөйлесіп көрем деген сияқты, бірақ ол нәрсеге әлі бір әрекеттер болмай жатыр. Ақерке, қандай әрекет болу керек деп ойлайсыз? Сұрақты былай қойып, ер азаматтың тарапынан. Осыған айтқысы келген, және менің де айтқым келген бір сөз, мен жай толықтырғым келіп тұр. Нақты, Сержан, сен былай жасасаң, менің анамның көңілінен шығасың ғой деген сияқты әңгіме сіздің тарапыңыздан бола ма? Әлде өзің шеш, мен қатысым жоқ деген сияқты дүниемен жүрсіз бе? Бірақ ол екеуіңізге де керек дүние ғой негізі. Иә. Бауыржан мырза, мынандай нәрсе ғой. Менің анам жалпы ол Сержанның өткеннен, басқасынан бөлек кез келген ана деп ойлаймын, тек менің анам емес. Қызы бір бал-бұл жайнап жүрсе, қызы бір бүкіл нәрсесі болып, қуанып, мәз болып таңдаған адамның қасында жүрсе, олай бір қатты әңгіме, мәселе қылады деп те ойламаймын, в конце концов. Енді қазіргіше айтып тұрғаны шығар. Бірақ енді мен де айтам, жалпы Сержан айтқан болатын, мен жалпы барып кездесіп, сөйлесіп көрсем қалай қарайсың деген сияқты. Содан кейін мен айттым, әлі бір білмеймін, өзім бір ауыз бір бетін бері қаратып алуым керек сияқты деген сияқты қылып айтқан болатынмын. Бірақ енді әрине мен де ол нәрсеге көмектесем, мен бір өзім үйде тығылып алып, өзің Қарағандыға барып кел деп олай айтып отыра алмаймын, себебі ата-ана менікі, мен ол кісілердің мінезін жақсы білем. Бірақ енді білмеймін, алдыңғы жолы ұрыста да өзім айтып қалған болатын, бір сенің тарапыңнан қатты бір болады ғой, ұмтылыс жоқ сияқты бұл мәселені шешуге деген сияқты айтып қалған болатынмын. Енді адам баласы өзінің ауруын айтпасаң да білмейсің ғой, мүмкін
мүмкін иә айтайын ба сол нәрсені да жоқ енді адам баласы айтпайынша білмейді. Мен осы күнге дейін айтпағанмын да енді өзім барып мамамен сөйлес, әкемен сөйлес деген сияқты кәдімгідей бір навязывать етіп. Сол үшін білмеген шығар деп те ойлаймын. Енді айтқаннан кейін білмеймін көзқарасы қалай өзгерді, өзгереді ме, болашақта өзгермей ме, бір әрекет істей ме, істемей ме, ол нәрсесін де әлі күнге дейін білмеймін. Бірақ көре жатармыз болашақта. Рахмет, тамаша жауап. Сержан, неге өздігіңізден әрекет жасамай жүрсіз? Сізде әрекет көп еді ғой негізі. жоқ Бізде жарнамадан кейін осы сұраққа жауап бересіз.